Армысыздар қазақ елі, қайырлы кеш, қайырлы күн. Жаңа тікелей эфирға шығып едім, интернет өте нашар екен, алып сатым. Сол тақырыпты қайта айтып кетейін. Кеше тиктокта әлеуметтік желіде бір жігіт орысша сөйлейтін, орыс тілді мұсылман жігіт айтып жатыр да. Үйіме әйелімнің туысы келді, ертесінде кесем, әйелім айттым, есік алдында тұрып, үйде өзің барсың ба деп едім. Жоқ, туысқан сол сіңілім отыр, үйге кіре бер деді. Сосын мен бір жұмыстармен бір жаққа барып келемін деп кетіп қалдым дейді. Үйде әйел адам бар, сондықтан мен кірмейін деп ойладым дейді. Бұрын шешен достарым солай еді, ағаларым үйде жоқ деп кірмей сыртта тосып отыратын дейді. Сонан орыс тілді мұсылмандардың бәрі жазып жатыр. Да, у нас тоже такой, раньше это дәстүр был, есіктің юртан сыртынан келіп, мужчина есть, мужчина нету десе, сыртта тосып отырады кешке дейін. Жаным ашып кетті енді. Әке-шешелері ашаштықты көрген, одан завод фабрикада жұмыс істеп, өздері қалада орыстармен өскен түп мәдениеттен жұрдай адамдар сөйтіп жазып жатыр ғой енді. Жаным да шетті ол байқұстарға. Бірақ енді біздің қазақтар бұрын мұсылманбыз десе де тәңіршілдік дәстүрмен өмір сүрген. Ауыз мұсылман болған. Өйткені бәрі бір ауылда туған туыстар тұрған. 20 үй, 15 үй дегендей, оны өзінің туыстарымен тұрған. Ал енді Аллаға бір жеке тұрған болған, туған туыстарымен сыйыспай, жеке кетіп қалған, немесе жайылым жер жетпей, бөлек кетіп қалған жалғыз үйлер болған. Мысалы, күйеуі мал бағып кетсе, әйелінің бір 4-5 жастағы бір екі балалары болса да, еркек адам келсе, ол күйеуім жоқ, сыртта далада отырыңдар деп шыжған ыстықта далаға еркектерді отырғызып қоймаған. Жалпы қазақтардың дала заңдарында үйге кіргізбесе, ол өлім жазасы болған, үйге кіргізу керек бізде. Ол қазақтың тәңірлік заңы. Ал енді қазір Қазақстан халқының негізі білмеймін неше проценті ислам дінін қатты кәдімгі шариғатпен ұстайтын, бірақ көп адамдар мешітке барады, олар біледі, исламда еркекпен, бөтен еркекпен, күйеуінің туысы әйелге бөтен еркек тыйым салынғанын біледі де. Ол ең ауыр күнә екен, ол зинақорлық екен, ол Алланың тыйым еткен нәрсесін әрбір мұсылман еркек біледі. Сондықтан негізі кешегі айтып отырған еркектің айтып тұрған дұрыс. Көп әйелдер жазып жатыр, күйеуімнің бауыры ағасы келіп, күйеуім жұмыстан келмей отырып алады, өзін не комфортын сезінемін деп. Дін ұстайтын адам уже ол тыйым етілген ғой, Алла тыйым еткен оларға. Сондықтан дін ұстайтын адам күйеуінің туыстарын, бауырларын үйіне тұрғызып қойса, тұрғыздырмау керек. Мысалы, ене соған айта алмайды. Аллаң оттай береді, Аллаң білем ба, мен білем деп айта алмайды. Үйтіп айтатын болса, онда имамға апару, имам шақыру керек үйге, туыстарын алып келіп. Алла біле ме, Алла үкім еткен, Алла тыйым салған. Мысалы, сен ислам елінде қыз бен жігітті ұстап алса, бір квартираның ішке шыққанда, қыз бен жігіт былай деп айтпайды полицияны Рауфовқа. Сен өзің 5 парызды ұстайсың ба? Сен өзің 5 парызыңды ұстап жүрсің ба? Маған сұрақ қоядың деп айтпайды. 5 парызды адам өзі Алланың алдына жауап береді тілде. Ал енді тыйым еткен нәрсені, мысалы, полицияны Рауфовта бөтен еркекпен бөтен әйел қалуға болмайды. Күйеуің туысы ол саған бөтен еркек. Сондықтан Қазақстанда қазір зорлық керемет көп болып жатыр. Ол не только бөтен еркек. Мысалы, Мұхаммед Расул өзінің өгей ұлының әйелін алған ғой, ол өзінің туған нағашы апайының қызы болған. Күйеу жоқ үстіне барып қалған ғой. Содан кейін ажырастырып алып отыр. Ол туған нағашы апайының қызы. Ал сен күйеуіңнің туысы ол мүлде бөтен. Енді ата-енесі айтпайтын шығар, Мұхаммедті білімі жетпейді Құранды, одан мен жақсы Құранды білем деп. Егер сен дінді ұстанасың ба, сен мұсылмансың ба, саған Алла тыйым етті ма, сол нәрсені негізі ұстауға әрбір әйелдің құқығы бар да. Өйткені ол бір діни емес, мен тәңіршім ғой. Просто Қазақстанда қазір зорлық, сұмдық көп болып жатыр. Түркістанда осы жақында сотталды ғой деймін. Бір шал дейінші, қақпас, сол өзінің келіннің еріп келген кішкентай қыздарын пәленбай жыл зорлаған дейді. Кішкентай қыздарын. Ондай неше түр сұмдықтар болып жатыр да. Туған келінін сөйтіп саған, туған қызын бүйтіп саған деген, оның жанында сен туған келінінің, туған қызын солай жасап сат дегеннен кейін саған ол күйеуіңнің бауыры мүлде исламда бөлек адам, бөтен адам. Саған немейді ешкім права, сен күйеуің жоқта, бөтен еркектер мен кіруімге қақым бар деп, күйеуіңнің өзі мешітке барып жүрген жігіт болса айта алмайды. Ең ауыр күнәға жатады исламда. Бөтен еркекпен жеке бөлмеде қалу, жеке үйде қалу деген. Сен бауырың, ағаң болсын, ажырасып кеткен ағаң, ажырасқан бауырыңның үйінде бірге келінмен тұруға болмайды. Діни көзқараспен. Жоқ, діни емес, егер бүкіл семьяң атеист, бүкіл семьяң тәңірші, сонда басқаша. Ал сен өзің мұсылман әйел болсаң, енді өзің мұсылман болсың, бүкіл күйеуің туысы атеист болса да, сен немейш права. Өйткені зорлық, сұмдық көп болып жатыр Қазақстанда. Сондықтан өзін қорғау үшін әйел адамдар сондай жасау керек деп ойлаймын да. Ал мысалы ата-енесі мұсылман болса, олар қорқады,
Мұхаммед білмейді екен, Алла білмейді, мен білем деп айтуға қорқады. Туған туысты жинап, молданы шақырып, кәдімгідей осындай нақты по факту ультиматум қоятын болса, күйеуінің өзі де қорқады. Жоға, менің еркек бауырыммен қала бер деп айтпайды. Сондықтан бауырлар осыдан сақтану үшін негізі ол еркектікі былай дұрыс айтып жатыр. Енді біреу білгіштер жазып қойыпты. Ол орыстар ғой, күйеуінің туыстарын кіргізе беретін деп. Орыстар да кіргізбейді. Орыстар күйеуінің туыстарымен, бауырларын, ағаларымен бірге тұрмайды олар. Сонда қазақтар не ислам заңын ұстамайды, не орыстың заңын ұстамайды. Типа тәңіршілдік бұрынғы бабалардың мәдениетінде, сендер тәңірші емессіңдер ғой, сендер мұсылмансыңдар. Сондықтан кіргізбеңдер. Тәңірші де кіргізбе, өйткені ол сенің күйеуің туысы мұсылман. Сол бауырлар, соны бүгін айтайын деген. Жалпы эфирға көп шығып тұру керек екен. Мен маған 2 күн донат салған бауырларға алғыс айтам. Қайырбек, Айгүлсім, Қайрат, Қалмырза, Жазира, Айдарбек, Марат, Сұлтанғажаға, Нұриден, Самиғоллаға, Оралбек, Жазира 2 рет сапты. 24 мың донат түсті. Бауырлар, бүгін тағы бір рет Каспиімді қоям, донат салыңыздар, бір хотя бы 50 мың түссін. Ол жағдайды келесі жолы айтып берем, не жағдай екен. Қазір айтсам, мына видео жүктелмей ұзақ болып кетеді. Не үшін мені ол енді кішкене істі болып жатқанында келесі жолы айтып берем. Донат салыңыздар, бір 50 мың болсын, сіздерден қолдау болсын. 24 мың ақшалай қолдау түсті. Үлкен алғыс сіздерге бауырлар. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Тақырыпты басқасаңыздар, Каспий шығады. Жақсылықта кездесейік, еліміз аман болсын.